Сакашвили Хвича мен біздің жерлесіміз Елжанов айдын шықты. Сакашвили Хвича Грузияның Адигени қаласының тумасы, ал оның қарсыласы Елжанов айдын. Міне астаналық боксшы қарсыласын айқын басымдықпен жеңді. Міне сол сәттердің керемет-керемет соққыларды біз қазір қайталау сәтінде көріп отырмыз. Бұл жерде алғашқы раундтарда грузиялық боксшы да тегеурінді қарсылық көрсетуге ұмтылған, дегенмен бәрі ойдағыдай шықпады. Себебі біздің боксшының басымдығы бұл кеште анық еді. Айдын Елжанов міне қарсыласын дәл қазір көріп тұрсыздар. Көбіне осы сол қолмен түйреп-түйреп жүріп, оң қолмен жойқын соққысын өткізіп отырды кездесу барысында. Сәт сайын шаршалаңдағы рефери Марик Джангутиновтың боксшыларды ашық боксқа шақырған сәтін көруімен болдық. Дегенмен алғашқы раундтағы аңдысып бағудан кейін біздің боксшы басымдықты бірте-бірте өз қолына алған болатын. Бұл кездесулерді біз сіздердің назарларыңызға алмаған болғандықтан міне қайталау сәтінде кездесудің тек жарқын-жарқын көріністерін ғана ұсынып отырмыз. Иә, бүгінгі бокс кешінің басты кездесуі Бекман Сойлубаев пен грузиялық Тарлан Николас Кокашвили арасында өтетін белгілі. Бірінші жеңіл салмақ дәрежесінде дүниежүзілік бокс кеңесінің Евразия және тынық мұхит аралдар аймағының чемпиондық белбеуін сарапқа салады. Ал оған дейінгі кездесулерде міне 7-1 кездесу өтті. 7 кездесудің 7-уінде де біздің қазақ боксшыларының жеңісінің куәсі болдық. Біздің боксшылар өздерінің басымдығына бірде бір мәрте күмән тудырған емес. Бекман Сойлубаев өзінің бұл боксқа тыңғылықты түрде дайындалғанын айтқан болатын. Яғни бүгінгі чемпиондық атақ үшін күресте Бекман Сойлубаев аянып қалмасы анық. Киевте жаттыққан біздің боксшымыз Нужненко Юрий Ивановичтің қарамағында үлкен сабақ алып келді бүгінгі бокс кешіне. Иә, өзінің бокстасу мәнері жайлы Бекман, мен өзім панчермін ба әлде аутфайтермін ба білмеймін, оны нақты айта алмаймын. Яғни кәсіпқой рингтегі өзімнің бокс стилімді әлі қалыптастырған жоқпын деген болатын. Ал панчер бұл түсініктірек болу үшін айта кетсек, панчер әдісінде әрекет ететін боксшылар жекпе-жек барысында орта арақашықтықты сақтай отырып техника мен күшті бір арнада тоғыстыра білу болып табылады. Қарсыласты сериялы соққылармен кейде тіпті бір ғана жойқын соққымен нокаутқа түсіруді көздеуімен ерекшеленеді. Панчершілер аутфайтерлермен салыстырғанда